енді мына ербіліктің қылмысы ашылады. Жерді сатқан жасырын құжаттар табылады. Сөйтіп халықтың ашу-ызасы келіп, халық көшеге шығады. Неге? Қытай өзін сатқан жерін талап ете бастайды. Неге? Міне Қытайдан қауіп тұр ғой. Осыған міне Абылай хан атам бас көтеру керек еді. Осыған әулен билердің басы тазару керек еді. Осыған бір шешім шығару керек еді. Оның біреуін де істеп атқан жоқпын деген. Осылай қазір дейді, менді Назарбаев 2 айдың ішінде үлкен ауруға ұшырайды. Болды, сонымен 2 айды онан да аз қалды. Дариға ауруға ұшырайды мінекей. Баласының түрі анау мінекей. Осыдан кейін қазір соған сеніп отқан ебіліктер қазір көбісі қашып жатыр шетелге, ақшаларын тығып. Бірақ олар ақшаларын тығып қашып, оны ұзаққа бармайды, бәрі ол ақшалар қазақ жеріне қайтып келеді. Ертең сол мемлекеттер өздері, мінекей өздері қазақ жеріне сол ақшаны әкеп беретін болады. Өйткені қазақ халқы рухани тұрғыда әлемге біз әйгілі боламыз. Бірақ сол әйгілі болсын, біз қазір соған әйгілі болуға, сол біздің қазақтың құндылығын меңгеріп келуге ата жолындағы ана азған аққусын қар деген біздер қарсы шығып жатыр. Көріпкіл дегендер қарсы шығып жатыр мінекей. Осылар өздері қалайда өздерін ғана беделдерін жоймау керек, өздерін ғана жалған дәрежелерін халықтың алдында соны өтірікпенен халық алдап жатыр, қалайда осы бізге қарсы тұрып жатыр. Енді түбінде мына ақын жазушының ішінде санаулары, мына жазушылар қоғамды ол келе бастайды, амал жоқ. Байлардың бәрі қыспаққа жаңағыдай түсіп жатыр мінекей. Ертең сенің балаңды Құдайға, Алла тағала түпкіде тұрмайды да, анандай қара күш өзің атабаның әруағы ғой. Өйткені сен ата бабаңның әруақтан Құран мен қуат қосып, сен оған орнын толтырмадың ғой. Енді сол тұзақтағы ата бабаның әруақтарыңды Алла тағала шығара бастайды. Олар қара жын боп бұл жер бетіне көрінеді. Олар кезіндегі батырлар, олар кезіндегі осындай халықты елді қорған, қан төккен, олар енді сенің балаңды бірақ ұрып құлата салады да оңай. Жоқ бұл жібереді, өзіңмен қосып. Өзің арбады. Өзің арбады. Бұны соны сырттан келмейді. Жаңаған еркекке неге ол әйелге тиіп жатқан жоқ, қыздарына тиіп жатқан жоқ. Ана ішкен еркекке тиісіп жатыр ғой. Сол сияқты қазір кез келгенде ана төбеге шығарып лақты жібереді мінекей балаңды алады да. Кешегі сондай сол өзінің мына Назарбаевтың өзінің сол Дариғаның сол кезіндегі өзінің аруақтарын көтермегені ғой, келіп ана баласын ана Айсұлтанды айқайлатып қойып, мен өзімді өзім лақтырамын деген. Ол жақты жібермеді ана. А енді ол кез келген уақытта ол қауіп. Мысалы сол Айсұлтанды емдеуге болады да. Айсұлтан соны тазартуға болады осы жерде. Соның Айсұлтанның өзінің ана шешесінің тапқан ақшасыменен әулен билердің басынан сол ғимаратын салып, сол жерде пансионат салып, сондайлар емдейтін жер ашуға болады. Қазақ жерінде мүмкіндік бар. Бірақ осыған біз өзіміз қарсымыз мінекей. Осыған біз қарсы амал жасап жатырмыз. Енді тағы мына халыққа айта кететін жағдай, осындай қауіп артты. Әр адамның өзі қазіргі жағдайда әркім өзін бақытсыз сезіне бастады мінекей. Оған ештеңе қызықтырмайды. Сосын көбісі мына дүниесі барда жоғыда кедей де кедей емес те бәрі осы бақытсыздықты мына Назарбаевтан көріп жатыр да. Бұған бақытсыздықты бізге Назарбаев ішті жеді, осыларды қайсын біз өш аламыз деген пайда болды. Бұның бәрі жалған дүние. Оны бізге бөліп берем. Бірақ осыдан көбісі таңбаланып жатыр мінекей. Өйткені Құдайсыз құрайсынбайды деп ата бабамыз айтқан. Бұл бақытсыздық әрқайсысының өздерінде тұр. Бұл бақытсыздық ұйымдастырған анау отырған Мұхтар Шаханов, Мұхтар Мағауин, анау отырған философтар, бүкіл солар бұл бақытсыздық. Өйткені қазақ қоғамында Алла тағала бақты берді, Құдайдың осындай үкімі түсті, патшалығында өмір сүруге мүмкіндік берді. Соны керісінше мына масқаптағы жас балдарға, талант таражыға аруақ деген Алланың құдіретті қолын мазақ қылып берді мінекей. Сол жағдайдан мінекей осындай қазір шихан жарылып жатыр, пісіп дәрежеге келдік. Ал енді бұдан кім аман қалады, кім өзін құтқарады, әркім өзінің қолында тұр. Оған мінекей қазір оны біз дәлелдеп беруімізге болады. Кез келген жаңағыдай қыспаққа түскендерге біз не айтамыз? Бірінші, сен әуелі жеті ата жұртыңа қатым қаран шығар мінекей. Өйткен сен қазір қана сен қан шығарам, оныдан сен оған дұрыс қазір молда да жоқ. Өйткені ол кеше әр уақыт мазақтап жүрген, қазір сол келіп саған Құран оқиды, сол келіп сенің жаназаңды шығарады, сенің соның жаназаң да дұрыс болмай жатыр да. Өйткені ол кеше ғана әр уақытты серік шерік деп өз мазаққан, қазір енді келіп ол ақшасын саған Құран оқып береді, ақшасын саған сенің жаназаңды шығарып беріп жатыр. Бұның бәрін біз қайтадан дайындауымыз керек. Әркім өз жеті атасына жалғанған сол діншілер болу керек. Олар үлкен ақыл толған үлкен кісілер болу керек. Міне оған біз ол уақытқа да келеміз. Сондықтан қазіргі біз ата жолында осы амалымыз бар. Сол 21 менен Құран қатым шығартып,
Сонан кейін барып, өзі әруақтың аманатын біз алып береміз, әрқан не істеу керек, саған түйе сой дей ма, бие сой дей ма, әруақ қандай өзі әркімнің жағдайына қарай аманатын тапсырады. Оның ең бір енді қазір ең төте жолы, көпшілік бізге хабарласады, мен сізге қамшыға барайын деп едім, деп тіптен кейбіреулер ұқсасыз келісіп келіп, осы жатып алғандар да бар. Оның бәрін қайтарып жіберіп жатырмыз. Ол қамшыменен сен өмір бойы жинаған, жалаңаш жүрген нәрсенің шығарманын ол екі есе, үш есе, он есе өзіне қайттан кіріп көлеңке. Қазіргі бізге түсіп жатқан мынандай Алла тағаланың үкім бар. Қазақ мінекей мен күйініп отқаным мынандай ойымен. Айтпақшы, шапан туралы айтайын дедім, құтты болсын шапаныңызға. Өте деген бір ерекше шапан екен. Қазақи. Бұл енді мен кейін баста түсті ғой, мына жасыл шапан киесің деді, көк мына көк түсті тақия киесің деді, мен осындай мен қанша жылдан киетін, сосын мен көбінесе бұндай кигенде гүлдердің ойларын алып тастаймын, өйткені жұрттың бәрі қарап тұрады да саған, бір әртіс сияқтысың да, қазір әртістер ғана киеді деген ғой, я болмаса сұрайды, а наурыз ке сахнада киеді, сахнада киеді, қалған жерде киім емес деген ұғым қалыптасты, сосын көбінесе айтады, а дүние 22 наурыз келіп қалды ма дейді да, наурызда ма еді ғой біздің елбасымыздан бастап наурызда киеді да шапанды, сөйтіп сона солай қылып халықтарынан үйретіп қойған ғой, сол бір бұл сондай бір мешітке кірсең де орамал кисең де сондай қылатын деп, соған енді Алла тағаланың үкім түсті, мына ою деген біздің ділдік белгіміз, таңбамыз, олардың бәрі мына ділімізбен байланысты. Сондықтан әйелдерге қазір егерде сондай қыспаққа, қиындыққа түскен кезде не істейсің, қазір бірінші осы киімнен баста деп отыр, яғни қайта жылы киім, осы ыстықтың кезін сен терлегеніңе қуан, өйткені сенің денеңдегі барлық тер тесіктері ашылу керек, ол кеңіп кеткен болса қайттан тарылу керек, өзі солай өз біз суды қорытуды үйренуіміз керек. Міне судың да сұрауы бар деген заман осы кәдімгі, біз қазір суды ішеміз, соның бәрін кәдімгі қайттан шығарып тастап жатырмыз да, суды қорытуды біздің тәніміз қабылдайтын химиямен, енді қазір біз сол сумен емделе аламыз мінекей. Сондықтан мына алланың берген ең қасиетті су ғой, су арқылы тазарту, ол киім. Киімді енді киген кезде бізге айтты, қазір енді бізде киініп жатқандар бар, аяғын мәсі киіп жатқандар, бірақ мәсінің сыртынан шұлық киеді, ешкім көрмесін, мен мына мәсі кигенін білмесін деп, оның сосын киеді да екі бөлік, әйелдердің өзі жаңа орыстан келгеніне жоғары жағын бөлек, төменгі жағын бөлек. Қазақта ондай киім болмаған, тек қамзол не киген, менде ана көйлек дегенді өйтіп екі бөлмеген, сөйтіп киінеді, соның бәрін тапсырма түсіп жатыр. Сендер енді қазақтың оюлы киім киіңдер, сол арқылы сендерге мына не түседі дейді. Дем түседі, дем түседі, Алланың шифасы түседі. Яғни осы тілі қайты. Дүг осы сенің қаның тазара бастайды, қуат ала бастайды. Екінші дейді, сен сондай киім киіп жүретін болсаң дейді, сен арқылы Алла тағала жұртқа шипасын таратады дейді. Яғни сен мына вайфайға айналасың да. Мен де оны сезінемін. Міне көрдің бе, сен осында киініп біреудің қасында тұрсаң, сен ие болмаса үйде осында киініп жүрсең, сен әсер бересің, сен арқылы анау туған қуаттарды анау көзімен қарайды ғой, қарайды, анау жазылады көзге, қан жанға. Ой жазылады да көзге, сосын адамның ішінде соны қабылдауға деген бір ықылас пайда болады, қабылдауға деген есік ашылады. Біз қазір енді тек анда-санда көреміз де, наурызда көреміз, сосын сахнадан көреміз, онда да жартылай жалаңыз әртістерден, сосын ол бізде жазылмайды ғой, солай қабылдаған, а мына көшеде мынау қазақтың киімі осылай киінуге болады екен деген бір адамда ой қалыптасты, дұрыс қалыптасты болды, сол арқылы саған енді сол мына ділден қуат кіреді. Біздің әйелдеріміз, қыз-балдарымыз араб сияқты киінеді. Осының бәрі енді дұрыс емес, біз өзінің ойымен киіну керек. Қыз балдар қазақ киім қандай, бас киім жаңағы қазір енді сондай киініп жатыр ғой, бірақ бәрі бір түсті капрон киіп жатыр. Осылардың бәрі айналып келгенде енді бұрын бұл жалпы ана жалаңаш жүргеннен жақсы ғой енді көп, бірақ енді қазір мына кім оюлы киім киеді, сол тезірек жеті жаны оянады мінекей, соны халыққа тарату керек.